Все, ау. А енді үйімізге тарайық, болды. Не болып Басымыз кетті мынау? қосса, мен сен аулап алайыншы қой. Е, сағат 6-дан бері бұл жақта жүрік қой, болды, кеттік. Қазір Ау. бір рет бір бал алуан болады, уақыт уақыт. Давай, давай, болса тез. Қазір, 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 1-2 секунд. Фу, достар, сіздер қазір, достар, сіздер қазір Оп, неғып қарана сендер балық тауып. Достар, сендер неғып 10:00-де не істеп жүрсіңдер десеңіздер, достар, біз мына жақта сағат азан мен мына достарымызбен, достар, сағат 6-дан бері, достар, таңғы 6-дан бері Так, болды ма? балық Қайтамыз аулап ба? жатырық. Болды ма, қайтамыз ба? Иә, болды, қайтайық, болды. Жүріңдер. Ұйықтайық. Менің де ұйқым келді. Мен, короче, үйге тез бару керекпін, давайте. А, боп, давай, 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 жолың давай, болсын. Давай. Все, давай. Ё-моё. Не болды? Енді екеуміз ақ қалдық па, а? Балық аулаймыз да тағы. Что-то уақыт жақсы болғаны, мә, еще шаршап та кеттім мен. Ұйқым келіп отыр. Сенің ше, ұйқың келмеді ме? Ұйқым келіп отыр менің де. Иә, сондай екен, иә? Кеттік па? Барамыз ба? Не так? Ей, мынау не так? Ешқашан артына қарама! Енді Не енді, а? Мынау кім? А! А! Ай, көзім! Көзім! Рахмет, не саған? Мынау жынды ма анау? Е, бері келе! Е! Қасып кетті анау. Е, не болды? Ана бір зелье ма, бір бәле лақтырып жіберді ғой маған. Көзін ашып алды ма, не болды? Конечно, ашып жатыр. Бопты, онда мен кеттім мен, давай. Давай. Сен де бара бер үйіне. Давай. Фу, давай, кеттім. Мә, достар, мынау не болды? Фух, достар, мә, достар. Мен өте қатты шаршап кеттім, мә, достар. Фуф, е, достар, артынан біреу келіп жатыр ма? А? Е, бопты, бәрібір. Фуф, достар. Е, достар, артынан қарағым кетті, достар. Мен біреудің не, достар, не болып жатыр өзі, а? Артына қарайыншы кәне. Е, бірақ Ешқашан артына қарама! Е, достар, мә, достар, ана кемпірдің сөзі өтіп кетті маған, достар. Бірақ қатты қарағым келіп тұр, достар. Мә, бәрібір, достар, бәрібір ше, қарағым келіп тұр. Өзін маған біреу қарап тұрғандай сияқты болып тұр, достар. Е, бәрібір, достар, ол кемпірді, достар, естімей қояйықшы. Кәне, ей, ей, достар, мынау не тағы? Ей, мынау осына бергеннен бері мен артынан жүгіреді, а, достар? Кім, бұрып көрші. Е, бала, сен неғып менің киімімді киіп аласың, а? Мен сияқты кроссовки, брюки киіп алыпсың, а? Е, мына бала естімей вообще, а? Е, бала, қара деймін, ә? Еу, мына естімей вообще, а? Достар, мынау не болды? Мынау түс екен ғой, достар. Ой, достар, тез, тез, Жүкеге звондау керек, достар. Достар, тез, тез, кәнеке. Кәнеке. Алло, алло, Жүке! Алло, не болды? Е, біз рыбалкаға қашан бардық? Біз ба, кеше түнде. Кеттік, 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 кеттік. Кім ол? Мен ғой! А, да. Мен ғой тимейсің. Не болды? Фух. Қазір сендерге бір бәле айтсам, сенбейсіңдер. Не? Кәне, отырайық. Фух. Короче, бар емес па? Біз, мен түсіме не кіргенін білесіңдер ма? Не кірді? Короче, уф, қазір. Вдох, выдох. Так. Короче, менің түсімде неді? Менің түсімде біз үшеуміз балық аулаудан қайтып бара жатқан кезде біз ведьманы көріп, сол кезде ана ведьма мен арқана қарама депті да, сол кезде маған бір зельяны тастап жіберіпті көзіме. Сол кезде айтайын да, сол кезде кетіп бара жатқан кезде таралдық қой. Сол Иә. кезде кетіп бара жатқан кезде мен артымда біреу жүр да, сол кезде мен артымда біреу жүр, сол кезде ше, мен артыма қарамай ақ қояйыншы, ол бір житель шығар десем, оған біреу, артыма қарадым да, сол кезде мен тұрмын ғой. Құмаш? Иә, мен тұрмын ғой. Иә, болды. Сөйтіп барып- Өтірік сияқты сен. Жоқ, қумашы, айтайын да. Сөйтіп барып мен барып сұрасам, е, бұл прикол ма, е, Жүке, бұл прикол, прикол ма десем, бар емес па ше, анау маған қараса, оның түрі бұжайға ұқсап кеткен ғой, жаман ғой бұл түрі. Білмеймін енді. Енді не істейміз енді? Сөйтіп шошып тұрдым. Мә, е, Енді не істейміз? е, Бәкен де бар емес па? Иә. Е, менің түсімде ведьманы көрген кезде ведьма именно маған бана зельяны тастады ғой. Иә. О, зелья бір бәле істеген шығар менің миыма. А, короче, ше, сол немене, Мыстан кемпірге барып, онда барып ше, сабасын келтіріп қайтайық та барып. Иә, кеттік. Кетіп барамыз ба? Иә, кеттік. Қаяқта еді, оның есінде, сенің есіңде бар ма еді? Білмеймін, табатын шығамыз. Кеттік. Бол, тез барайық оларға. Тез барайық. Тез барайық, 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 барайық. Әне оның үйі, әне. Мынау ма? Әне тұр ғой оның үйі, қаяқта еді оның? Жүгір, жүгір. Оның үйі қаяқта енді? Мына жақта ма еді? Жақта еді ғой. Кен, кен. О, міне тұр ғой оның үйі, міне, міне, міне. А, кірші. Қазір оған. Көрсеміз бәлесін. Иә. Ей, сен бері кел. Сен неге мені бір бәле қылып тастадың, а? Бір зелье беріп, отравленный, а? Е! А, кетіңдер, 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 кетіңдер. Айсері, кәні, сенің балтаңды шығаршы. А, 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 бопты, бопты. Міне, міне, қатты үйдің ішінде зелье бар. Оны істеп жүретін болды. Рахмет. Кәні, Давай, не бар? міне. Бұл какой-то зелье, анау бір зелье екен. Ішіп алайық. Кәні. Кәні. О, о, нормально. Еще басым да ауырып жатқан жоқ. Болды десе, иә. Иә. Болды онда, достар. Сіздермен болған мен, Ватимисім Жікке. и Айсен. И пока-пока-пока!